COVID-19 қазір әсіресе Ақшта дендеп тұр. Өткен шілде айында дерт жұқтырғандар қатары күрт өскен. Коронавирус мұнда бас аяғы бір айдың ішінде 25 мың адамның өмірін жалмапты. Одан бөлек кесел жұқтырғандар саны шілдеде 1 миллион 800 адамға өскен. Өсім 66%. Шынында бұл осы пандемия басталғалы вирус жұқтырғандар статистикасының тең жартысын құрайды. Әсіресе Флорида, Калифорния, Техаста індет аса жылдамдықпен тарап жатыр. Сарапшылар жаз маусымының өткен айын өлім жітім айы деп атады. Қайғылы статистикадан бөлек экономикалық құлдырауды да айта кеткен жөн. Жоғары білімі бар, кәсіби деңгейлі жоғары мамандар тек қашықтан жұмыс істеуге көшті. Ештеңе өзгерген жоқ. Дүкенде, мейрамханада қызмет ететіндердің жағдайы қиындады. Табыс көзі жоқ. Жұмыс орындары қысқарды. Ақышта қызмет көрсету саласындағы 18 миллион адам жұмысынан айырылып, нәпақасыз қалды. Ақыштың оңтүстігінде де эпидемиологиялық ахуал нашарлап барады. Мексикада соңғы аптада күніне 700 науқастан көз жұмған. Ел билігі осылай деп хабарлады. Жалпы пандемия басталғалы бұл елде 47746 адам қайтыс болды. Осылайша Мексика әлемдегі өлім жітім рейтингінде 3-ші орынға шықты. Бұл тізімнің басында Ақш пен Бразилия тұр, ал Ұлыбритания 4-ші орында. Өлім жетім статистикасы бойынша Лондонды басып оздық. Бұл дегеніңіз күннен күнге вируспен күресу қиындап барады деген сөз. Қазір әрбір адам өзін қорғау керек. Я, бетперде киіңіз, қолыңызды жуыңыз, қарапайым санитарлық нормаларды сақтау арқылы вирустың тарап кетуіне жол бермейсіз. Апат, су тасқыны, жер сілкінісін жеңіп шыққан біздер эпидемияның да бетін қайтарамыз. Австралияның Виктория штатында коронавирустың өршуінен апатты режим енгізілді. Соңғы бір тәулікте елде 700-ге жуық науқас тіркелген. Салдарынан аймақта шектеу шаралары тағы да қатаңдатылды. Бұл карантин 42 айының ортасына дейін созылмақ. Мельбурн қаласының тұрғындарына азық түрік дүкеніне ғана баруға болады. Өзге ешқайда аттап басуға рұқсат жоқ. Оның өзінде үйден 5 шақырым жерден артық алыстамау керек. Аймақта сондай-ақ кешкі сағат 8-ден таңғы 5-ке дейін коменданттық сағат енгізілді. Студенттер қашықтан оқып, балабақшалар жұмысын уақытша тоқтатты, қоғамдық көліктер жүрмейді. Өндіріс орындары да әзірге жабық. Қаншалықты қиын болса да өндірісті тоқтата тұру керек. Тұрғындарға жұмысқа бармаңыздар деп айтамын деп ойламаппын. Штаттың бірқатар ауданына вирус үлкен қатер төндіріп тұр. Және бұл қауіп күн сайын күшейіп барады. 6 апталық шектеу шараларын орындау өте маңызды. Қазір аса күрделі шешімдер қабылдайтын уақыт келді. Індет Францияда қайта күшейіп барады. 1500 адамнан коронавирус анықталып, елдегі 96 департаменттің 10-ы қатаң бақылауға алынды. Билік өкілдері жаппай карантин жарияламасы үшін алдын алу шараларын күшейткен. Қазір студиямен тікелей байланысқа Париждегі әріптесім Әлия Сыздықова шығып тұр. Әлия, Франция билігі кеселдің екінші толқынымен қалай күресуде? Көшеде жаппай бетперде кию міндеттелгені рас па? Қайырлы кеш, Жансұлу. Бүгіннен бастап майон департаментіндегі 70 елді мекенде маска кию міндеттеледі. Жалпы жаңа ереже елдің батысы мен бірқатар ірі қалаларға қатысты. Майонда эпидемиологиялық жағдайдың ұшықтаны соншалық тіпті әрбір тұрғынды тестілеуін өткізу көзделген. Бұл департаментте 300 мың адам тұрады. Сондай-ақ осы апта ішінде бірнеше туристік саяжайларда маска тағу міндеттеледі. Айта кетейік, бүгінде Франция үкіметі вируспен күрес жолында жергілікті билікке өз еркімен алдын алу шараларын қабылдауға рұқсат берген. Жалпы жаңа ережені елемегендерге жаза күшейтілді. Яғни адам көп жиналатын жерлер, базар, саябақ, жаяу жүру жолағы, жағажай, паркингте маска кимеген адамдар айыппұл төлейді. Мемлекет әлеуметтік жағдайы төмен 8 миллион тұрғынға 40 миллион көпреттік маска таратты. Сондай-ақ масканы 11 жастан асқан балаларда кию тиіс. Бұл ел премьер-министрі жаңа ереженің орындалу барысын өзі қадағалады.
Лилия көшелермен жүріп өтіп, халықтың басын бөлігі бетперде кейіп жүргеніне көзім жетті. Тәртіп сақшылары айтқандай, қазір санитарлық норманы сақтамайтын азаматтар саны азайған. Бұл жауапкершілікті барлығы түсінуі керек. Сақтансақ, ертеңгі жаппай карантиннің алдын аламыз. Одан бөлек, қазір шет елден келетін туристерді тексеру күшейтілді. Франция аумағына кіру үшін COVID-19-ды жұқтырмаған растайтын анықтама болу керек. Немесе шет елдік азаматтар әуежайда коронавируста тест тапсырады. Жансулу, әзірге менде бар ақпаратым. Рахмет, Әлия, айта кетсек, бізбен тікелей байланысқа шыққан Франциядағы меншікті тілшіміз Әлия Сыздықова. Ары қарай жалғастырамыз. Біреуге жан қайғы, біреуге мал қайғы. Әлем елдері вирустың бетін қайтара алмай, жайдарман күйге ұшып жатса, Германиядағы кей топтар керісінше шектеу шараларына қарсы. Сөйтіп, мыңнан аса адам шеруге шықты. Олар биліктің ұстанып отырған саясатына наразы, көшеге шыққан қара құрымғалық ара қашықтықты сақтамақ түгілі бетперде кимеген. Бірақ тәртіп сақшылары 1-2 сағаттық акциядан соң наразы жұртта өпірімдеп тарқатты. Бауыржан, шартараптағы эпидемиологиялық ахуалы осындай, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, Жансұлу.